Тәуелсіздік күні. Күллі қазақ елі үшін ең ұлық мереке. Бұл елдігіміз бен егемендігімізді айқындаған маңызды күн. Тәуелсіздік. Бұл кеудені көтере, мақтана айталатын қасиетті ұғым. Жай ғана ұғым емес, аса қадірлі ұғым. Тәуелсіздік дегенде әр адамның бойында қуаныш пен қайғы, мақтаныш пен қасірет сезімі билейді. Атаулы күнге орай, кітапханамызда Тәуелсіздік ұрпақтарға аманат атты кітап көрмесі ұйымдастырылды. Біз бүгін сіздерге аталған көрмедегі кітаптарды таныстыратын боламыз. Қайым Мұнар Табиев, Қазақтың желтоқсаны. Дүниені дүрсілкіндірген, кеңестік Қызыл империяның бұғауын үзуге себепкер болған 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы ең алғашқы бас көтерген ұрпаққа ұран болған тәуелсіздік қарлығаштары қазақ жастарының ерлігі суреттелген. Құттыбек Аймахан, тәуелсіздік желтоқсаннан басталады. Ел тәуелсіздігінің ерең алаңындағы адамдар тағдырын баяндайтын мақалалар енгізілген. Сондай ақ автор тәуелсіздік атты ұғымды жастар қозғалысымен сабақтастыра отырып, өзі байқаған жайттерді әңгіме етеді. Асқарбек Бектемісовтің «Тәуелсіздік тарту» атты мақалалар жинағы. Ата-бабаларымыз ғасырлар бойына арманда өткен бостандықтың тәтті дамын татқанын баяндап, сонымен қатар ел үшін қызмет қылып, кең байтақ еліне адалдығымен өшпес із қалдырған қазақтың асыл перзенті, еңбегері, мемлекет және қоғам қайраткері Еркін Әуелбеков жайлы және сан қилы өмір өткелдерінен бірге өткен ел ағаларының өнегелерін баяндаған. Қазақстанның жаңа тарихы. Социализм жүйесінің күйреуі, кеңес одағының құлауы, мемлекеттік негіздердің қалыптасуы мен жаңғыруы, 90-шы жылдардың алғашқы жартысындағы Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық дамуы және де өзекті мәселелер қамтылған тәуелсіз Қазақстан тарихына арналған. Оқырман қауымға арналған тәуелсіздік ұрпақтарға аманат кітап көрмесі осындай құнды деректермен қамтылған. Тәуелсіздік бұл азап пен төзімнің, халықтың сан ғасырлар бойы еркіндік таңсаған шыдамның өтеуі. Бүгін тәуелсіз елдің тарихын түгендеп, өткенімізді еске алып, бүгінімізбен мақтанатын күн. Тәубе етер тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы болғай.